Қазір қиналып жүрмін, өмірден бас кешем, өмір сүргім келмейді, даже өзіме қарағым да келмейді дейтін кісілер болса, осы видеоның соңына дейін көріңіз. Мен сіздерге айтайын дегенім, сіздің өмірге, бұл өмірге келуіңіз, өмірдің есігін ашуыңыз, бірінші Алланың қалауымен болды. Және ол бекерден бекер емес. Өмірді құнсыздандыруға болмайды. Өмірді түкке қоймайтын бір құнсыз, әйтеуір таң атса, күн батса деп өмір сүруге болмайды. Өйткені бұл Алланың сізге берген сыйы. Сіздің деніңіз сау, қазір жұмыс жасай аласыз, өмір сүре аласыз, мүмкін бала шағаңыз бар, басқа адаммен салыстырғанда, мысалға салыстыру жағына келетін болсақ, бала сүймей жүрген әйелдердің қасында сіз бақытсыз, егер де бала сүймей жүрген әйелдер болса, сіз ауырып жатқан адамға қарағанда сіз бақытсыз деген сияқты. Жалпы өмірдің құнын білу керек та. Өмірдің құнын біліңіз. Өмірдің есігін бекерден бекер ашқан жоқпын деп ойлаңыз. Содан кейін өзіңізді осы өмірге проявлять етуге қорықпаңыз деп айтар едім. Ол бүкіл адамның алдына шығып мен құсап отырып сөйлеу емес. Өмірге өзіңді проявлять ету деген, өзімді осылай алып шығуым керек екен. Олай істей алмасам, мен онда ешкім емеспін деген сөз емес. Мысалға, жасың 40-тан асқан кезде менің жағдайымда білім алуға кеш емес. Өзің мысалға бұрын қаламаған мамандықтың иесі болсаң, оны өзгерту ол қиын емес ешқашанда. 40-тан кейін білім алу да оңай, өміріңді жақсы жағына қарай өзгерту де оңай, өзің қалаған өмірді сүру де оңай, егер де шешім қабылдай білсеңіз. Тек қана шешім қабылдау керек. Өзіңнің қалаған нәрсеңмен айналысып, сол өзіңе ләззат сыйлайтын нәрсемен айналысып, өміріңді қызықты етіп сүру ол өзіңнің қолыңда. Ешқашанда сізді біреу бір жерге тық қойған жоқ, қамап қойған жоқ, саған мынау болмайды, мынау болады деп рұқсат біреуден сұраудың қажеті жоқ та. Оны өзіңіздің шектеуіңізді өзіңіз қоясыз, ол өзіңіздің миыңызда, возможно, қорқасыз, комфортный зонадан шыққың келмейді. Бір нәрсе істеп кетсем, егер де ол болмай қалса не істеймін, осы қазіргі күніме зар болып қалам ба деген сияқты қорқып шектеуді тек қана өзіңіз қоятын шығарсыз, возможно да. Может, дұрыс емес, өзіңіз жақсы көрмейтін некеде өмір сүріп жатсаңыз да, ол адамнан кетсем мен қалай өмір сүремін деген сияқты шектеуді де өзіңіз қоясыз деп ойлаймын өміріңізде. Сол үшін оған бүкіл әлемді, Құдайды кінәлаудың қажеті жоқ. Тек қана өзіңіздің өміріңізге жауапкершілікті өзіңіз алып, осы өмірдің әр сәтінен ләззат ала біліңіз. Өмірді бекерден бекер сүрмеңіз, ешкімді кінәламаңыз, тек қана өзіңізге сеніп, өзіңізді проявлять етіп, қалаған өміріңізді сүруіңізге болады әрқашанда. Қалауыңыз өзіңіздікі, таңдау өзіңіздікі. Осылай жасаңыздар, сау болыңыздар.